армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева, тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағанды облысында жанармай тапшы. Бензиннің тапшылығы тек жеке көлігі барларға ғана емес, қоғамдық көлік қозғалысына да кесірін тигізіп жатыр. Қарағандыда 40 килограмм героин есірткісін тасымалдаған қылмыстық топ құрықталды. Ботақара кентінде еліміздің еркіндігі мен ерлігі үшін қызмет еткен Бұхар жырау бабамыздың ескерткіші орнатылды. Сарыарқаның інжу маржан атанған Жезқазған қаласына 60 жыл. Заман жаңалықтарымен жарыса дамып келе жатқан жасампаз қаланың асқарлы мерейтойын барша мысты өлкенің тұрғындары ерекше атап өтті. Қыздар жағы бейбелеп, қазақ мінездерінен тамбаса, ұлдар жағы атқа мініп өткен ғасыр ерлерінің ерлігін еске салды. Мерейтойға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қатысып, қуанышты шараның куәсі болып қайтты. Мына қаланың бір бөлігі елікі, малы да, жаны да менің елігімде. Жезқазған әлемге аты мәшһүр болған өндірісті қала. Байырғы ақжал аталған жердің топырағына қадасын қадап, кейін атауын Жезқазған деп өзгерткен кенді қаланың қарыштап дамуы бүгінгі күннің көрінісі. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың мыс шаһарына бірнеше рет ресми сапармен келуі қаланың нарық жағдайында дамуына өркендеуіне айрықша назар аударып, ел экономикасы мен саяси өміріндегі тарихи орнын айшықтай түсті. Аймақ басшысы көненің бүгінгі жалғасы болып отырған өлкеге сапарында барша жезқазғандықтарды мерейтойларымен құттықтады. Енді өлке кемелденіп, экономикасы өрлеп, табысы тасып, әулеті артады. Бұл елбасымыздың торқалы тойға орайластырған тартуы. Бұлым ғайырдылаға жан бітіретін қуатты жобаның жүзеге асуы. Ендеше мысты қаланың мерейтойын болып, абырой арта берсін ағайындар. Жезқазған бүгінде өндірісті қалаған емес, заманауи талаптарға сай инфрақұрылымы қалыптасқан мәдени рухани орталыққа айналған шаһар. Өңірдегі жалпы халықтың басым бөлігін қазақтар құрайды. Мерекелік кеш тамашалауға келгендерді қаланың өнерпаз жастары қазақы дәстүрмен кең дастархан жайып, сыңғырлаған күймен әуезді әнге сусындатты. Мысты шаһар ел тәуелсіздігімен бірге сәні мен сәулеті келіскен заманауи қалаға айналды. Жезқазған өнеркәсіптік аймағының егемен еліміздің экономикасын дамытуға қосып отырған үлесінің де қомақты екенін атап айтқан жөн. Жезқазған өңірінің экономикасын негізінен Қазақмыс корпорациясы құрайды. Әлемге аты мәшһүр алып компанияның Жезқазғандағы өндірістік алаңы қалыпты қарқынмен жұмыс жасап келеді. Соның арқасында кенді аймақта өндірілетін өнеркәсіп өнімі көлемі арту үстінде. История нашей корпорации. Сансыз ұлт пен ұлыс бейбіт тірлік кешіп жатқан Жезқазған бүгінде достық пен бірліктің қаласына айналып отыр. Бірнеше жылдар ішінде қалыптасқан соңғы үлгіде бой көтерген кеңсе ғимараттары қала сәулетін айшықтай түссе, жаңадан бой көтерген сәулет кешені қала көркіне қайталанбас нәр беруде. Соңғы 20 жыл ішінде металлургтер қаласының кескін келбеті айтарлықтай жаңарып, көркейе түсті. Ол ата бабаларымыздың ғасырлар бойғы асқа қарманы ел тәуелсіздігі ала келген жаңа тарихи лептің жарқын әсер екенін даусыз. Мерейтойды тамашалауға келген қала тұрғындары қаныш ата іргесін қалап, кейінгілерге аманат етіп кеткен қалада тұрып жатырмын деген сүйіспеншіліктерін мақтанышпен айтып тарқасып жатты. Мақсат Бесенаев, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды облысында жанармай тапшы. Бензиннің тапшылығы тек жеке көлігі барлар ғана емес, қоғамдық көлік қозғалысына да кесірін тигізіп жатыр. Автобус тізгіндеушілерді әбден титықтатып бітірген мәселе қала тұрғындарын жұмыстан қалдырып такси көмегіне жүгіндірді. Демалыс күндері Теміртаудағы 8 мекеме ашқан 24 бекетте жаңармайдың жоқтығынан 3 бірдей кәсіпорынның жүргізушілері кезекті рейстеріне шыға алмады. Ал бекеттегі сатушылар болса, қандай да бір түсініктеме беруге асыққан жоқ. Тек жергілікті биліктегілер бұл мәселе апта соңына дейін өз шешімін табады деп жылы жапты. Металлургтер шаһарында талонмен берілетін АИ-80 маркалы бензиннің өзі 2 аптадан бері жоқ. Әр маршруттың интервалы жарты сағатқа алыстағанына 2 күн болған. Жүргізушілер көліктерінің бактарын толтыруға арнайы Қарағандыға баратындарын айтады. Бензин жоғалғалы 2 апта болды. Біз сонау Қарағандыға барып жүрміз. Қалада не себепті жанармайдың жоқтығын ешкім айтпайды. Енді кеше барлық автобустар жұмысқа шықпады. Тек АИ-95 жүретін маршруттар ғана. Ал бүгін жанармай тапқан 70% жүргізуші халыққа қызмет көрсетіп жатыр.
Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев барша облыс басшыларына шағын және орта бизнесті 50% арттыруды жүктеген болатын. Сәйкесінше аймағымызда 2013 жылдан бері бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде 398 жоба қолдау тауыпты. Оған бюджеттен 75 миллиардқа жуық қаржы несиелендірілген көрінеді. Бүгін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков кезекті аппаратты жиын өткізіп, атқарылған шаруаларды жан-жақты талқыға салды. Ағымдағы жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде өңірімізде 76 жоба мемлекет тарапынан мақұлданып, 9 миллиардқа жуық қаржы игерілді. Кәсіпкерлерді қолдау мақсатында аудан қала орталықтарында бір терезе кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтары жұмыс істеген болатын. Татьяна Аблаеваның айтуынша, шағын және орта бизнестің аймағымыздағы серпіні айтарлықтай жетістіктерге толы көрінеді. Өңірімізде кәсіпкерлікті қолдау жұмысында бірқатар істер атқарылуда. Дамыту институттарында 8000-ға жуық адам оқудан өтті. 2485 субъект шағын және орта бизнесті дамыту барысына да қызметтік қолдаудан өтті. Барлық кезең бойынша қаржылай емес қолдау 10000-нан аса кәсіпкер жүгінді. 2010-2014 жылдарға арналған үдемелі индустриялы инновациялық даму бағдарламасы ұлттық экономиканы әртараптандырумен жаңғыртуға, инновация мен шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған. Мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыру барысында 38000 адам жұмыс орнын сақтап қалса, 10000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылған көрінеді. Үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында 2013 жылмен салыстырғанда жоғары көрсеткішке ие болып, 15%-ға жоғары көрсеткіш көрсетті. Тұрақты өсім өндіріс саласын қамтып, қаңтар айынан бері негізгі капитал 200 миллиард теңгеден астам қаржы инвестиция тартылды. Құрылыс жұмыстары мен теміржол қатынастары ретке келтірілді. Ағымдағы жыл Халық банкі мен Альянс Сбербанк мамандары 100-ге жуық жобаға қолдау білдіріп, несиелендіру барысында бірқатар жеңілдіктер жасаған. Дегенмен аймағымызда кәсіпкерлерді қолдау мен дамытуға ұсыныс жасап, субсидияға өтініш жазбағанда өңірлер бар екендігі мәлім болды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жиынға селекторлы түрде қатысып отырған барша аудан қала әкімдеріне шағын және орта бизнесті дамытуды мықтап қолға алуды жүктеді. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде жүзеге асырылып жатқан жобалар мен кредитті субсидиялауға өтініш білдірмеген өңірлерге істі қолға алуды тапсырамын. Сонымен қатар бұл мемлекеттік бағдарламаны моноқалаларды дамытып, жұмыссыздықты азайтуға да дем қоспақ. Сондықтан бұл іске атүсті қарамаған жөн. Жиын соңында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков кәсіпкерлік басқармасына жобалар тізімін екінші деңгейлі банктерге субсидиялау келісімдерін жасау үшін қолдан келгенді жасауды тапсырды. Сонымен қатар қала аудан әкімдерімен мемлекеттік бағдарлама шеңберіндегі жұмыс көлемін арттыруға тығыз байланыс орнатуды жүктеді. Мақсат Бисенаев, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалы үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Қарағандылық полиция қызметкерлері әрі көлемде героин тасымалдаған шетелдік азаматтарды құрықтады. Ресей Федерациясының екі азаматы мен бір қырғызстандық азаматша кеншілер шаһарының аумағында 40 келі есірткіні заңсыз алып жүргендер үшін жауапқа тартылуда. Бұл есірткі заттарының қара базардағы құны 720 000 ақш долларын құрайды екен. Сонымен қатар биылғы жылдың 9 айында 173 азаматқа қатысты есірткі сатқаны үшін қылмыстық іс қозғалған. Соның машинасын тексеру барысында 40 пакет есірткі тәлкіленді. Оны мына судмед эксперттің қорытынсы бойынша ол 40 килограмм болды, және жаңағы естіртке героин деген ауыр естірткеге қатысты болып шықты. Қарағандылық Сапиевтер отбасы Астанада елбасының бастауымен өткен мерейлі отбасы байқауынан жүлделі оралды. Оған республика бойынша жан-жақтан ат терлетіп келген жанұялар қатысқан. Елордада өткен байқауға облысымыздың атынан қалалық және облыстық сынақтан сүрінбей өткен Сапиевтер әулеті сынға түсті. Нәтижесінде шымкенттік отбасы бас жүлдені жеңгенмен Серікте ұлды дүниеге әкелген отбасына темір тұлпардың кілті табысталған. Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырысымен отбасы адамгершілік рухани институтты нығайту, ерлі зайыптардың жауапкершілігі маңыздылығын көрсету, бала тәрбиесіндегі ата-ананың жауапкершілігін арттыру, отбасылық құндылықтарды Қазақстандық отбасының жағымды имиджін қалыптастыру мақсатында жүзеге асқан отбасылық сайыстың қорытындысы белгілі болды. Аталмыш сайысқа Қарағанды облысының жеңімпазы Сапиевтер жанұясына қатысу мәртебесі бұйырды. Елбасының қолынан табысталған көліктің иегерлерін облыс басшысы қабылдап, алғысын жеткізді. Сапиевтер жанұясы үш ұл бір қызды мәпелеп, ұлдарын ұяға, қызын қияға қондырған. Отағасы мерейлі отбасы байқауының тәрбиелік мәні зор және отбасылық қарым-қатынасты нығайтуға өз септігін тигізері анық дейді. Жаңа балалар барлығы өседі, жақсылық тәрбие береді дейді оларға. И біздің болашағымыз дейді барлығы балалар. Бізге сол үшін осындай бір программа жүргізіп жатырмыз. Енді ол осындай кісілер программаны істеген кісілерге есімнен кейін еще оларды поддержать еткенді, спонсировать еткенді сол кісілерге барғандай көбірақ кетеміз. Ал еліміздің намысын қорғаған былғары қолғап шебері Серік Сапиев ата-анасын елбасымен жүздестіруге ықпалын тигізген байқаудың ұйымдастырушыларына алғысы шексіз екенін айтты. Впервые в жизни мои родители. Мен атанам алғаш рет елбасымен кездесіп алғысын қабыл алды. Ол біз үшін үлкен мәртебе. 16 жанұя арасында қатысқанымызға ризашылығымызды білдіреміз. Әрине өкініште бар, бірақ барлығы әділ өтті. Осындай шаралар отбасы ынтымақтастығын арттыратыны анық. Үйінің ұйтқысы болып отырған үш қыздың анасы Сапиевтер жанұясының келіні Мөлдір байқауға қатысып бас жүлден алу бұйырмаса да, мен осы шаңырақтың бір мүшесі болып кеттім. Сондықтан аз болсақ та мерейлі отбасы атына лайықпыз деп санаймын дейді. Жалпы отбасы мүшелері барлығы да осы байқауға лайық деп танылғанның өзі де үлкен мәртебе екенін айтты. Я почувствовал гордость, что мен Қарағанды облысы атынан республика көлемінде өткен байқауға барғаныма мақтанамын. Ол жерде көп жылғы тарихтары бар жанұялар қатысты. Әрине қатысушылардың барлығы мерейлі отбасы атағын егер деп білемін. Байқауға қатысқан үшін берілген автокөлікті енді шаңырақтың отағасы өз тізгініне алмақ. Ал жанұялық қарым-қатынасты нығайтатын байқау келесі жылдары да өз жалғасын таппақ. Әмесақтай Қайрат Рашитов, Асылхан Аматаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда тағы бір дәмхана отқа оранды. Қаланың қақ ортасында орналасқан ғимарат кеше түнде өртеніпті. Түнгі төрттің шамасында басталған қызыл жалынды қарағандылық құтқарушылар тек бір жарым сағаттан кейін ауыздықтаған. Ғимарат ішінде пайда болған өрт 150 шаршы метрге шарпыған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қаланың ірі сауда үйінің екінші қабатында орналасқан дәмханада темекі шегуге тыйым салынбаған. Осымен екінші рет өртенген ойын сауық орталығындағы болған жалынның нақты себебі қазір анықталу үстінде. Жаңағы кафенің ішіндегі ішке жануға бейім заттар, сондай ақ мынау шатыры, шатырдың ағаштары, құрылымдары өртенді. Өрт толығымен сағат таңғы 4:50 кеткенде ауыздықта сөндірілді.
Өткенге құрмет, елге құрмет. Ботақара кентінде еліміздің еркіндігі мен ерлігі үшін қызмет еткен Бұхар жырау бабамыздың ескерткіші орнатылды. Көмекей әуелей атанған ақын Абылайдың кеңесшісі болған жыраудың мүсініне аудандық бюджеттен 32 миллион теңгеден астам қаражат бөлініпті. Айтулы күнде еліміздің бетке ұстар азаматтары мен айтыскер ақындар бас қосып, мерекенің сәнін кіргізді. Керей мен Жәнібек қандар тіккен қазақ ордасын еңселі ел ету ісінде ғұмырын арнаған Бұқар жырау Абылайдың ақылгөй кеңесшісі болған. Суырып салма ақынның өмірі мен шығармашылық жолы Сарыарқа мен тығыз байланысты болғандықтан бабаның игі істерін ұлықтау мақсатында ауданға мүсін орнату бұрыннан қолға алынған екен. Ескерткішті облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков пен әлемге әйгілі жыршы Алмас Алматов ашты. Егеменді ел дербес мемлекет болған уақытында ұлттық рухымыздың тарихи тұлғаларының осыншалықты алтын тұғырда аялануы бұл сөз жоқ қазақ елінің мәңгілік ел екенінің бағдары деп білеміз. Жыраудың ескерткіші Қазақстанның түкпір-түкпірінде бар, алайда қазынадан 32 миллион теңгені талап еткен бұл мүсін биіктігі бойынша Шымкенттегі баба ескерткішінен қиын тұр. Көме әулие атанған Бұқар жырау ескерткішінің тұғыры 4, биіктігі 8 метр. Мүсін жалпы 16 тонна бетоннан жасалған. Бұқар жырау бабамыз шапан киіп қолына таспиық ұстап тұр. Мүсіннің авторы Бейбіт Мұстафин жалпы жұмысқа 3 ай кеткенін айтады. Негізгі мақсатым Бұқар бабаның бір ұлылығын, өте сондай әулиелігін көрсеткім келді. Жоңғар шапқыншылығындағы үлкен қайраткер кісі ғой. Қаншама ханның тұсында болған, оның ішінде әсіресе Абылай ханның тұсында. Ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен байтақ даламызды қорғап қалған батырларымыз бен олардың ерлігін дәріптеген жырауларға халық қашанда құрмет көрсетеді. Бұл күні сонымен қатар Ботақара кентінде облыс бойынша алғаш жыраулар сыныбы ашылды. Аптасына 2 рет, айына 18 сағат беруші жетекші айтыскер ақын Дидар Қамиев қолға алыпты. Бұл жер кешегі Бұқар жыраудың жырының дәні қалған жер. Сондықтан бұл жерден өсіп өнбеу мүмкін емес жыршы жырауларын. Сондықтан соларды шыңдап, Алла қаласа сол бабамыздың мұрагерлерін, ізбасарларын даярлау біздің мақсатымыз. Дүркіреген тойға жыршы Алмас Алматов пен Бекболат Тілеухановтар жырдан шашу шашты. Ал Балғынбек бастаған бір топ айтыскер ақындар сахна төрінде өнер көрсетіп, салтанаты жарасқан халықтың қошеметіне бөленді. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан халқының тілдері күні аясында Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров ұлттық мәдени бірлестіктердің өкілдерін қабылдады. Шара аясында жергілікті ассамблея мүшелері еліміздегі тіл саясаты және оның жүзеге асырылу барысы және еліміздің татулығы туралы пікір алмасты. Шахарымызда 100-ден астам ұлт пен ұлыс қазақ халқымен бірге тату тәтті ғұмыр кешіп жатса, 24 ұлттық мәдени бірлестіктер түрлі мәдени көпшілік шараларға белсенді қатысуда. Келесі жылды елбасы Қазақстан халқының ассамблеясы жылы деп атаған. Соған орай еліміздің дамуына бар қажетті шараға өзге ұлт өкілдері де атсалысуы тиіс. Менің білейін дегенім, сіздермен алдағы уақытта бірге істесек қандай ұсыныстарыңыз бар? Кемедегінің жаны бір дегендей, бір елде өмір сүргендіктен бәріміз осы елдегі жағдайдан шет қала алмаймыз. Келесі жылы достық үйін ашамыз деп отырмыз. Ал неміс ұлттық орталығының төрағасы қазақ халқына қиын қыстау күнде бауырына басқанына рахмет айта келді, ары қарай да бауырластығымыз жараса түссе екен дейді. Біз әрине өзіміздің орталықта бірінші қазақ тілін, одан кейін неміс тілін оқытамыз. Осы елдің дәм тұзын татып осы жерде өмір сүрген соң ол жақсылықтарды ақтау керек. Қазақ тіліндегі олимпиадалардан алдыңғы орындарды алып жатқанын біз мақтанып айта аламыз. Біздің ұйымда белсенді 150-дей адам бар, ал тілектес жанашыр бауырларымыз да жеткілікті. Жиын барысында облыстық қазақ ұлттық орталығының өнерпаздары қазақ халқына деген ерекше ықыластарын атамекен әнмен жеткізді. Қала әкімі ұлттық мәдени орталықтардың белсенді өкілдерін Қарағанды қаласының 80 жылдық мерейтойына арналған медальдармен және алғыс хаттармен марапаттады. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды шахарында жалпы халықтық сенбілікке 21 мың адам қатысты. Онда тұрғындар, жеке меншік мекемелер мен білім ошақтарының ұжымдары жаппай халық көшелер мен аулаларды тазалап абаттандыруға атсалысты. Әкімшілік көпшілікті қажетті құралдармен және арнайы техникамен қамтамасыз етті. Қалалық әкімшілік қоқыс тазалауға 25 техника мен сенбілікке қатысушыларға күрек тырма сияқты құрал жабдықтар берген. Қазбек би ауданында 20 шақты қоқыс орны бар. Алайда оның барлығын тазалауға мүмкіндік жоқ. Себебі тұрғындар қоқыс төгуге байланысты ай сайын 800 теңге төлеуден қашып келісім шартқа отырмайды екен. Жаңағыда қоқыс шығаруға келісімге отырмайды. Содан мына енді бір-екі адам отырса, бір үш-төрт адам отырмайды, жаңағы келісім жаңағы не қоқыс жинайтын жерге өз нелерімен әкеп түге береді. Енді құзырлы мекеме құқық қорғау органдары арқылы келісім шартқа отырмағандарды жауапқа тартпақ. Ал аула тұрғындары көше тазалығына аса мән бермейді, көрінген затты шашып тастайды. Оны тек тиісті жандар ғана тазалау керек деген түсінік қалыптасқан дейді пәтер иелері кооперативінің жетекшісі. Тұрғындар, біз сендерге төледік, енді өздерің тазалаңдар дейді. Әкімшіліктің де біздің де сенбілікке шығыңдар деген хабарымызға құлақ асып жатқан жоқ. Біз қыс түспей жатып аулаларды тазалауға көпшіліктің көмектесуін қалаймыз. Бұл қоқыстардың барлығын осы үйлердің адамдары тастайды ғой. Шара аясында бір күннің ішінде 8 заңсыз қоқыс үйіндісі мен 3500 гектар жер тазаланды. Қаламыздың тазалығы өзімізге қажет дейді студенттер. Ол сенбілікке қазіргі кездегі жастарды сенбілікке шақырамыз. Өзіміздің Қарағанды қаламызды таза және де салауатты өмір салтына шақырамыз. Үлгі көрсету керек, қазіргі кезде балаларға үлгі көрсетіп жасау керек. Сенбілікті ұйымдастырушылардың айтуынша, өндірістік қаланың тазалығы сын көтермейтіндей жағдайға жеткен. Атап айтқанда, өндірістік электронды құрылыс қалдықтары санитарлық тазалықты бұзып, экологиялық зардаптарға ұрындыруда. Сондықтан да кәсіпорындар, мекемелер әрбір тұрғын тазалыққа аса жауаптылықпен қарауға жет. Жаңабек Наров, Айдын Жаққан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Футболдан екі дүркін ел чемпионы қарағандылық Шахтер кезекті кездесуінде жеңіліс тапты. Осы жолы кеншілер командасын елордалық Астана клубы 2-0 есебімен тізе бүктірді. Астаналық команда сапынан Дмитрий Шамко мен Патрик Твумаси Александр Мокин қақпасына гол соғып, өз командасына 3 ұпайды сыйлады. Бұл кездесуде сары қағаздарының көптігіне байланысты Шахтердің белді ойыншылары Андрей Финонченко мен Михрет Тапчагичтер өз өнерлерін көрсете алмады. Енді Виктор Кумыковтың шәкірттері келесі ойынын ел кубогының жартылай финалында алматылық Қайратқа қарсы өткізеді. Бүгінгі айтарымыз осы, егерде қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, біздің редакциямыздың нөмірі 42 06 49 екенін ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.